саламатсыздар ма? Техникалық микробиология пәні, электрогетела мүлекі қоятылма. Дәріс 13-ші және 14-ші дәріс микроорганизмдер микологиясы, тақырып ауа, су және топырақ микробиологиясы. Дәріс жоспары топырақтың микрофлорасы, 2-ші судың микрофлорасы, 3-ші ауа микрофлорасы. На жерде микробиология сабағында зерттеу сабағын жүргізетін студенттерді көре аласыздар. Бірінші топырақтың микрофлорасы. Микроорганизмдер табиғатта соның ішінде топырақта көп таралған және олар топырақтың негізгі құрам бөлігі болып саналады. Топырақ органикалық және анорганикалық заттардан тұрады. Оның минерал бөлшектеріне көбінесе органикалық заттар жабысып, түйіршектер құрайды. Міне бұл түйіршектер микроорганизмдердің негізгі тіршілік ететін мекені. Топырақта микроорганизмдерге қажетті қоректі заттар мол болады да, тікелей түскен күн сәулесінен оларды қорғап тұрады. Топырақта негізінен бактериялар, актиномицеттер, ашқыш саңырауқұлақтары, микроскоптық саңырауқұлақтар, балдырлар, қарапайым организмдер, түрлі насекомдар кездеседі. Сонымен қатар топырақта түрлі ультрамикроскоптық тіршілік иелері де фактор, бактериофагтар және актинофагтар кездеседі. Микроорганизмдердің топырақта таралуына табиғаттың толып жатқан жағдайлары әсер етеді. Бұлардың ішінде қоректік заттар орта температурасы мен реакцияның маңызы зор. Ұзақ жылдар бойы ғылымда топырақ физикалық және химиялық зат ретінде қарастырылды. Яғни тек өсімдіктер өсетін орта деп танылып, топырақта тіршілік ететін микроорганизмдер мүлде ескерілмеді. Кейінгі жылдары көрнекті орыс ғалымдары Костычев, Докучаев және Вильямстың еңбектері топырақтың аса күрделі орта екенін, онда мыңдаған миллиондаған микроорганизмдер және басқа да жәндіктер тіршілік ететіндігі дәлелденді. Осы организмдердің белсенді тіршілігінің арқасында ғана топырақта қалатын өсімдіктер мен жануарлардың қалдықтары ыдырап, биохимиялық өзгерістерге ұшырайды. Олардың құрылысы мүлде өзгеріп, жаңа заттар пайда болады. Бұл заттардың мөлшері топырақтың түріне байланысты түрліше болады. Мәселен, орманды жердегі органикалық қалдықтың жылдық мөлшері гектар басына 1,5-7 тоннаға дейін барады. Ал шалғынды жерлердің гектарындағы органикалық қалдықтардың мөлшері 2-ден 11 тоннаға дейін жетеді. Бұл қалдықтарда азотты және көміртектес заттар көп болады. Олармен микроорганизмдер қоректенеді. Осыншама органикалық заттарды ыдырату үшін топырақтағы микроорганизмдер саны мен әрекеттерде түрліше болу керек. Сонымен қатар топырақтың 1 грамында микроорганизмдердің бірнеше миллиард клеткалар кездеседі. Бірақ олар топырақтың төменгі қабатына қарағанда жоғар қабатында көбірек кездеседі. Микробтардың жеке клеткасында салмағын елеуге болмайды. Бірақ олардың өте көп болуы әр гектар жердің жырту қабатындағы микроорганизмдердің жалпы салмағы 5-тен 15 тоннаға дейін жетеді. Әдетте топырақтың құнарлылығы арту үшін олардың топырақтағы көп мөлшерде болуымен қатар активті тіршілік әрекеттерінің де зор маңызы бар. Осындай ферменттердің көмегімен топырақтағы органикалық заттар ыдырап, өсімдіктерге оңай сіңетін қоректік заттарға айналады. Оны өсімдіктермен қатар микроорганизмдер де қоректік зат есебіне пайдаланады. Топырақтағы микроорганизмдердің бір бөлігі өсіп дамып көбейетін болса, екінші бөлігінің тіршілік процестері аяқталып, өлексеге айналады. Ондай өлекселер мен тірі микробтар қоректеніп, ыдырау өнімінің қалдықтарынан қара шірік түзеді. Академик Вильямстың зерттеуіне қарағанда, өсімдіктер ұзақ түйіршікті топырақтарда өсіп дамиды. Мұндай түйіршіктер микроорганизмдердің тіршілік әрекетінен пайда болған гумустан түзіледі. Сөйтіп, микроорганизмдер топырақ түзуші негізгі факторлардың бірі болып табылады. Қарашіріктің мөлшеріне және ондағы қоректік заттардың сапасына байланысты микроорганизмдердің саны әртүрлі топырақтарда түрліше болады. Топырақ неғұрлым құнарлы болса, соғұрлым микробтарда көп кездеседі. Мәселен, жақсы өңделген шымды күлгін топырақтардың 1 грамында 340 миллионға дейін, ал қара топырақта жерлерде 15-50 миллионға дейін микроорганизмдердің клеткаларын кездестіруге болады. Тіпті бір типтегі топырақтың барлық жеріндегі микроорганизмдердің саны бірдей болмайды. Мысалы, орманды шалғынды аймақтың нашар өңделген қарашірігі
жырту қабатының 1 граммында 0,5-тан 1,5 миллионға дейін бактериялар болса, дәл осындай жердің жақсы өңделген қарашығы мол аймағының 1 грамм топырағында 3,25 миллионға дейін бактерияларды кездестіруге болатын анықталған. Бау-бақша топырақтары ұдайы суарылып, тыңайтылып отырудың нәтижесінде дала топырағына қарағанда микроорганизмдердің мөлшері түрліше болатынын еліміздің көрнекті ғалымы Мишустиннің зерттеуінің қорытындысынан байқауға болады. Келесі сұрақ су микрофлорасы. Әртүрлі су қоймаларының сулары көптеген микроорганизмдер, бактериялар, саңырауқұлақтар, қарапайымдылар, тағы да басқа тіршілік ететін табиғи ортасы, осындай микроорганизмдердің тіршілік ететін табиғи ортасы болып табылады. Судағы микроорганизмдердің дамуын көрсететін факторлар, ондағы қоректі заттардың мөлшері деп есептеуіміз керек. Су неғұрлым органикалық заттарға бай болса, соғұрлым микробтар да көп болады. Суда микробтардың өніп өсуіне қарап, оның тазалық нәтижесін де анықтауға болады. Түрлі топырақ сапрофиттер мен суда тіршілік етуге бейімделген ерекше микроорганизмдер сонымен бірге түрлі ауру қоздырғыш микробтар да тіршілік етуі мүмкін. Түрлі жұқпалы аурулардың таралуы қоздырғыштардың ауру адам мен жануарлар бөліп шығаратын заттармен бірге келіп түсуіне байланысты. Бұлардың ішінде энтеробактериялар, іш сүздегі салмонеллалар, дизентерия таяқшасы тағы басқа, оба вибриондары, бурселлалар, туляремия және өкпе ауру таяқшалары, кокковые палочки, патоген липтоспиралар, полиамилет вирустары, гепатит, жұқпалы конъюнктивит, шошқалардың африкалық обасын қоздырғыштар аса қауіпті. Бұл микробтар суда және өне бойы тіршілік ете береді. Белгілі бір қолайсыз жағдайлар әсерімен суға түскен микробтар біраздан кейін қырылып қалып суды өздігінен тазаруы мүмкін. Әрине, сол азғантай уақыт ішінде бұл микробтар орны толмас зиян келтіруі ықтимал. Сондықтан су адамдар, жануарлар және өсімдіктер арасында инфекция таратушы фактор болып табылады. Санитарлық тұрғыдан тек патогендік микробтар бар су ғана емес, сапрофит бактериялар көп жиналған суда аса қауіпті болып саналады. Оның себебі бактериялар көп сулардың өзінде түрлі органикалық заттар да мол болады. Сонымен бірге құрамында микробы көп сулар өнеркәсіпте пайдалануы қауіпті. Мысалы, май, сыр және басқа да тағамдық заттарды өңдеуде мұндай суды қолдану ол өнімдерде түрлі микробтардың көбейіп кетіп, тағамның сапасын төмендетуге әкеліп соғады. Сондықтан халықтың денсаулығын қорғау мақсатында су мен бөгендердің санитарлық гигиеналық жағдайын мемлекет тарапынан қатаң бақылауға алынып отырылады. Судың 1 миллилитрінде сапрофит микроорганизмдер саны бірнеше миллионға дейін барады. Жер асты суларына қарағанда жер беті суларында, ал су асты сулары балшықтарда ашық сулар қарағанда микробтар көп. Су асты балшығында аэроб және анаэроб бактериялар, солардың ішінде клетчатка ыдыратушы, аммониландырушы және нитрленуші бактериялар, күкірт бактериялары, темір бактериялар кездеседі. Суды бактериологиялық жолмен тексергенде белгілі бір көлемін қатты қоректік ортада себеді. Суды бактериологиялық тәсілмен тексеруді оның 1 миллилитр микробтардың жалпы саны, судың ластануын, яғни санитарлық көрсеткішін анықтау, суда түрлі патоген микробтар мен олардың бөлетін уларын бактерифагтарды анықтау мақсатында жүзеге асырылады. Суды тексеру. Қатты қоректі орта ретінде ет пептомды агар пайдаланылады. Тексеру мақсатында ашық бөгеннен және құбыр суынан 5-10 миллилитр залалсыздандырған су алынып, залалсыздандырған пробирка немесе колбаға құйып алады да, залалсыздандырылған мақта тығынмен тығындайды. Тәжірибелік үлгіні температуралық режиммен 3 сағаттай сақтайды. Микроорганизмдер санын анықтағанда тексерілетін суды сұйылту керек. Мына жерде суды тексеру барысында микроскопирование жүргізіп жатқан студенттерді көресіздер. Оны келесідей жағдайда жүргізеді. Ішінде 9 миллилитр залалсыздандырылған суы бар бірнеше пробиркаларды дайындайды. Пробиркаларды нөмерлейді.
залалсыздандырылган пипетка менен текшерилетин суунун 1 миллилитрин алып, ичинде 9 миллилитр залалсыздандырылган суу бар пробирка куяды. Бул жумусту спиртовка, яны оттун жалынында жүргүзүү шарт, себеби дезинфекциялап отуруу керек. Фиксировать эту барысында. Сонда текшерилетин суу менен залалсыздандырылган суу аралык катнасы 1-ден 10-га дейин болуу керек. Суюктук 10 ретке артык болуу керек. Пробирка ичиндеги сууну сол пипетка менен үрлөп араластыра отуруп, жаңы залалсыздандырылган пипетка менен онун 1 миллилитрин алып, номер 2-ші пробиркага куяды. Сону бул суюктук 1-ден 100-ге тең болады. Жумысты осылай жүргізе отырып, жалпы суюктуу санын 10-шы пробиркага дейін жеткізеді. Ашық сулардың суюктуу дәрежесін 1-ден 1000-ға дейінгі кем жасамау керек. Соңғы, яғни жағдайда 3-шы пробиркада залалсыздандырылған пипеткамен 1 миллилитр алып, петри таяқшасына тамызады да, үстіне су моншасында балқытылған етпептонды агардың ЭПА 10 миллилитрін құйып, табақшаны жауып, тегіс жерде шайқап отырып, бір келкетіп қатырады. Яғни бұл себу. Тексерілген суды алдын ала қатырылып, дайындалған агар бетіне тамызып, залалсыздандырылған шпателмен жоюға болады. Табақшаны жауып, сыртына тесті тәжірибені жазып, 22 градус температураға термостатқа қояды. Тәжірибе 3 рет қайталану тиіс. 4-5 тәуліктен соң петри табақшасында өскен бактериялар колониясын санап, оның 1 миллилитр судағы санын анықтайды. Бұл судың санитарлық көрсеткішін анықтауға мүмкіндік береді. 3-ші сұрақ – ауа микрофлорасы және оның шығу. Ауа микрофлорасын сипаттау. Ауа микроорганизмдер өсіп өну үшін қолайсыз орта деп есептелінеді. Онда қоректі заттар және қажетті мөлшерде ылғал жоқ. Күн сәулесінің ультрагүлгін бөлігі оларға жойқын әсер етеді. Сондықтан болса керек, ауа микрофлорасы саны жағынан аз да көпшілігі кездейсоқ өкілдер. Микрофлораның түрлік құрамы сол зерттелетін территорияның жағдайына байланысты. Микроорганизмдер ауаға топырақтан ұшқан шаң тозандар мен түрлі өсімдіктерден жануарлар мен адамдардан тарайды. Жел көтерген шаң тозан мен дем алғанда жөтелгенде бөлінетін ылғалдың тамшылары мен микробтар өзімен бірге ауаға өтеді. Атмосфераның шаңы мен жанасқан бөлігінде микробтар мол болады. Сонымен бірге қалалы жерлердің ауасында да олар жеткілікті. Мәселен, Москваның 50 миллилитр биіктігіндегі ауаның бір текше метрінде 2000-3000 микроб болса, бір шақырымдағы биіктегі ауада 1,5 метр биіктікте бар жоғы 500 микроб клеткасы табылған. Яғни, жаңа ғана айттық, қалалы жерлерде микробтар өте көп мөлшерде болады, себебі ауа ластанған болғандықтан. Кейде тіпті атмосфераның өте жоғары қабатында 3333 метр биіктікте де бацилдердің және зең саңырауқұлақтардың спораларда кездесетіні анықталған. Ауылдық жерден қашықтаған сайын микроорганизмдер аз молая бастайды. Ауылды жерге жақындаған сайын микроорганизмдер саны ауада азаяды. Қыс кезінде топырақ беті қарға көмілулі болғандықтан, оның үстіндегі ауада да микробтар аз. Ал жазда әсіресе құрғақшылық жылдары шаң тозаң молаюымен байланысты олар көптеп кездесетін анықталған. Яғни бұдан біз жыл мезгілдеріне байланысты жазда микроорганизмдер қысқа қарағанда өте ауада көп болатындығын білдік. Сонымен бірге адамдар жан жануарлар көп жиналған жерлердің ауасы да және ашық жерлерге қарағанда бөлме немесе үй ауасында да микробтар өте көп болады. Мысалы, бөлме ауасының бір текше метрінде 100 мыңға жуық микроорганизмдер кездеседі. Кейбір ауру қоздыратын микробтар бөлме ауасында таралса, тыныс алу жолдары арқылы басқа адамдарды да зақымдайтыны белгілі. Ауа микробтарының көпшілік сапрофиттер. Сонымен бірге олардың ішінде адам, жануарлар және өсімдіктер үшін зиянды түрлерде болуы ықтимал.
Ауадағы микробтарды анықтау үшін бірнеше әдістер ұсынылған. Олардың ішінде тек жалпы саны ғана емес, микробтардың түрін анықтауға мүмкіндік беретін әдіс тәсілдер де бар. Әрине, бұл әдіс тәсілдердің барлығы бірдей ауа микрофлорасын толық зерттеп шығуға мүмкіндік береді деп айту қиын. Ауаны микроорганизмдерден тазарту әдістері. Енді тазарту әдістерін қарастыратын болсақ, топырақта микроорганизмдер тіршілік етумен қатар өніп, өсіп, көбейеді. Ауада олар едәуір мөлшерде кездеседі, бірақ өніп, өсіуіне мүмкіндік жоқ. Сондықтан ауа микроорганизмдердің уақытша мекені болып есептеледі. Себебі ауада жел, қатты күн, су, күн сәулесі, түрлі климаттық жағдайлар ауадағы микроорганизмдердің жойылып кетуіне, қайтадан қалыптасуына себеп болып отырады. Ауаға микроорганизмдер шаң тозаңдармен көтеріледі де, қайтадан солармен бірге шөгеді. Егер жер бетіне шөгіп үлгермесе, ауада тез арада қырылып кетеді. Сондықтан ауа микроорганизмдердің саны мен сапасы топырақтағы микроорганизмдердің құрамына байланысты болады. Әсіресе қозғалысы күшті өнеркәсіп орындары көп қалалардың үстіндегі ауада микроорганизмдер өте көп кездеседі. Жаңа біз оны жоғарыда айтып өткен Москваның жоғарғы жағындағы Москва маңы және қаладан алшақтаған аймақтардағы микроорганизмдер саны арқылы көріп өттіңіздер. Ал керісінше ауыл селолық жерлер орман, тау, теңіз және Арктика мұздарының бетіндегі ауада микроорганизмдер мүлде аз болады. Құрамында органикалық заттары көп өңделген топырақтың бетіндегі ауада микроорганизмдер әжептәуір болады. Ауада микроорганизмдерге күн сәулесінің ультракүлгін тобы күшті әсер етеді. Түссіз бактерияларға қарағанда пигменттері бар түсті бактериялар ауаға төзімділік. Бұдан адам көп жүретін жерлерде және көп қатысатын мекемелер маңындағы ауада микроорганизмдердің көп болатыны анықталып біліп отырмыз. Жыл мерзіміне байланысты ауа микроорганизмдерінің саны мен сапасы өзгерістерге ұшырап отырады. Олардың ең аз болатын мерзімі қыс, ал көп болатын мерзімі жаз айлары. Көктем мен күзде олардың саны аса көп болмайды. Қыс кезінде қар жер бетін жауып қалады да, шаңның көтерілуіне мүмкіндік бермейді. Ал жаз кезінде жел, шаң тозаңдармен бірге ауа микроорганизмдерді шұрып шығарады, ауа жерден топырақтан ауаға одан қайта шөгу процесі жүреді. Күз бен көктем кезінде жауын шашын жиі болып көтерілетін шаң тозаң да аз болады. Сондықтан күз бен көктемде микроорганизмдер ауада аз, жазға қарағанда аз болатын осында. Сондықтан бұл мезгілдегі ауадағы микробтар саны көп болмайтындығы анықталды. Ашық жерлерге қарағанда бөлме немесе үй ауасында микроорганизмдер көп болады. Мысалы, бөлме ауасының бір текше метрінде олардың саны 100 мыңға жетеді. Бөлмеде адам көп болған сайын көтерілетін шаң да көбейеді, микробтар саны да артады бұл кезде. Кейбір ауру туғызатын микроорганизмдер бөлме ауасына таралып, дем алғанда басқа адамдарға жұғады. Бөлме ауасындағы микробтарды құрту мақсатында арналық санитарлық гигиеналық ережелерді қатаң сақтау ұсынылған. Сапасы жағынан алғанда ауа микроорганизмдері түрліше болып келеді. Көбінесе шар тәрізді, олардың ішінде түрлі пигменттер түзетіндері де кездеседі. Сонымен қатар онда спора түзетін аэробты микроорганизмдер де жеткілікті. Ауру тудыратын топтары тек ауасы ластанған жерлерде кездеседі, ал далалы және орманды жерлердің ауасында олар мүлдем болмайды деп айтуға болады. Бүгінгі микроорганизмдер экологиясы тақырыбы бойынша келесі қорытындыға келеміз. Топырақтың микрофлорасын қарастыра отырып, негізінен бактериялар, актиномицеттер, ашқыш саңырауқұлақтары, микроскоптық саңырауқұлақтар, балдырлар, қарапайымдар, организмдер, түрлі насекомдар, сонымен қатар топырақта түрлі ультрамикробтық, микроскоптық тіршілік иелері, фагтар, бактериофагтар және актинофагтар кездесетіні және олардың пайдасы мен зияны қарастырылды. Сонымен қатар судың микрофлорасы зерттеліп, суды толық тексеру қарастырып тәжірибе жүргізілді.
Ауа микрофлорасын зерттей келе, ауа микроорганизмдердің өсіп өлуі үшін қолайсыз орта екені анықталды. Сонымен қатар жыл мерзіміне байланысты ауа микроорганизмдерінің саны мен сапасында өзгерістерге ұшырап отыратынымен таныстық. Олардың ең аз болатын мерзімі қыс, ал ең көп болатын уақыты жаз екенімен танысып өттік. Назарларыңызға рахмет.